Ұлтабар тағамы қасында шұжығы бар, беделді табақтарға түсетін кәделі асқа саналатын керемет тағам. Ұлды болғысы келетін келіншектерге ұсынамыз. Комплектімен сатат базарда. Қойдың қарны, ішінде ұлтабары бар. Ұлтабар мен ішекті дұрыстап 3-4 мәрте жуамыз, содан кейін тұз қосып 1-2 сағат жібітіп қоямыз. Жібіген соң лимонға да жібітсеңіз, иісі де, шырышы да кетеді де, ұлтабарымыз тап-таза болады. Енді салмасын дайындайық. Тартылған етке майдалап туралған пияз бен құйрық майды саламыз. Қысқа сақтап қойған жүгерімді 15 минут бұқтырып пісіріп алдым. Көк базардан ақ не сары жүгерімді бұқтырып қоссаңыз болады. Енді дәмдеуіштермен дәмдейміз. Кристаллик, тұз, қара бұрыш, паприка қосып, сұйық май құямыз. Дайын салманы ұлтабарға саламыз. Үлкен жуалды зенемен тігіп шығамыз. Артық қалған салманы ішекті аударып саламыз. Ішектің бір ұшын байлап, баклажканың көмегімен салманы салып, екінші ұшын байлаймыз. Енді пештің табағын шұңғылдап алыңыз, өйткені сорпасы көп бөлінеді. Пештің табасына пергамент